Армысыздар, ардақты алаш жұрты, сіздермен бірге ғажайып туынды бағдарламасы. Бастыны еңкейтті, тізеліні бүктірді. Бұл кешегі көк түріктің хан бабасы Күлтегіннің ерлігі еді. Бір дәуірдің оғлан ұлы болып туу, күмбір-күмбір кісінетіп күрең тұлпар мінген, елінің жоғын жоқтап, күйін күйттеген Күлтегіндей ерлерге тән. 7 жасында жетім қалып, 10 жасында көк сүйгіні көлбей сілтеп, жауына жасындай тиген Күлтегін ханның айбыны аңызға айналды. Бір ғасырдың тау тұлғасы ретінде тарих бетінде қалды. Оның куәсі де Бағзыдан келіп жеткен балбалтастар. Хас батырдың ұраны да балбалтастарға бітік харпімен қашалып жазылған ерліктің асқақ жыры да сонда. Осы бір замана ғажайыбының әуелгі сырына жүгінейік. Күлтегін 684-731 жылдар аралығында өмір сүрген. Елтеріс қағанның екінші ұлы, Білге қағанның туған інісі, шешесі Елбілге қатын. Атшыны текті. Ол екінші шығыс түрік қағанат әскерінің бас қолбасшысы. Көк түріктің көк семсері атанған атақты батыры. Әкесінен жаста жетім қалып, ағасы Қапаған ханның тәрбиесінде өскен. Күлтегін тым ертесейді. Қабырғасы қатып, бұғанасы бекімей жатып, бес қаруын асынып, түрік еліне тұс-тұстан төнген басқыншы жауға қарсы сарбаздар қатарында аттанады. Бұл ретте түріктің атақты Білге қағаны Күлтегін батырдың басына қойылған балбал тасқа ойып жаздырған ғұмырнамасында: «Әкем қаған өлгенде, інім Күлтегін 7 жаста қалды. 10 жаста Омай текте шешемнің бағына інім Күлтегін ер атанды» деп жазды. Тамғаш елінің әйел патшасы Ухаудың Қапағанның басына ақша тігіп, кім деген оны өлтірсе, соған Жанчо, яғни Мочо Қапағанды өлтіруші деген атпен бірінші дәрежелі кінәз атағын берем деп жар салады. Бұл уәдесін арнай жарлықпен бекітіп, түрік еліне жазалау жорығына қалың қол аттандырады. Осы 694 жылғы жау жуу және дин жуу аймақтарында болған соғыста ағасы Қапаған 90 мың тұтқынды қолға түсірген. Міне осыдан былай Күлтегіннің ерлік жолы басталады. Тарихи деректер сол кездегі ел тәуелсіздігін сақтап қалу жолында болған қырғын соғыстардың бірде біреуінің Күлтегінсіз өтпегенін, дулығасы жарқырап, жауын жапырып, қан майданның ортасында жүргенін тамсана баяндайды. Бұл арада сол деректерді тізіп жатпай-ақ, Күлтегінге арнап орнатылған ескерткіштегі мына жазулардан да біраз жайдан қаруға болады. Тас жазудың авторы иолог Тегін Күлтегін ерлігін былайша паш етеді: 16 жасында келгенде алты чуб соғдыларға қарсы аттандық. Күлтегін жауға жалғыз ұмтылды. Ондықты қарулы басшылармен қолға түсіреді. Ол әскерді сонда талқандадық. 21 жасында Чача Сенгінмен айқастық. Күлтегін әуелі Дадақан Шораның боз атын мініп шапты. Ол ат сонда өлді. Екіншісінде Ыжбыр Жамтардың боз атын мініп шапты. Ол ат та сонда өлді. Күлтегіннің сауытында қалқанына жүздеген оқ тиді, бірақ бірі де денесіне дарған жоқ. Көк түріктің көк құрыштай қас батыры Күлтегін қаған артына өшпес із қалдырды. Түркі халқы жойылмасын, ел болсын деген ұраны соның айғағы. Бегі мен халқының ынтымағы жоқ жерде дұшпанның алдауына сенген, арбауына көнген жерде інісі мен ағасы дауласқан, бегі мен қарашасы жауласқан жерде ел елдігінен айырылады деп ұрпағына өсиет етті. Аманқос аға, студиямызға қош келдіңіз. Өз заман тудырған, заманның талассыз ғажайып туындысына айналған Күлтегін ескерткішін сөз етпес бұрын, сол ескерткіштің тарих бетіне қалуына ұйытқы болған Күлтегін хан туралы айта кетсеңіз. Әрине, бұл Күлтегін ескерткішін айтқан кезде, мынау Архон Енесей бойындағы ескерткіштерді айтқан кезде, біз міндетті түрде біздің өзіміздің ежелгі тарихымыз еске түседі. Ол ежелгі тарих дегенде бұл өркениеттің, адамзат қоғамына қосқан өркениеттің басы сияқты көрінеді мен үшін. Неге олай болатын себебі, бұл өркениет дегеннің өзі мынау жазумен байланысты. Жазу деген бүткіл сол ұрпақтан ұрпаққа мынау ақпаратты тасымалдайтын үлкен құрал. Ал сол жазуды ойлап табу, бұл өркениет болып есептеледі. Сол өркениеттің бір үлкен ошағы Архон Енесей бойындағы біздің мынау ежелгі бабаларымыздың қалдырған тас кітаптары,
бұл тас кітап дегенде мынаны айтып кетпеске болмайды. Өзі кез келген материалдық игіліктің эволюциялық жолы болады. Біз қазір мынау технология өскен заманда өмір сүріп отырмыз. Қазір қағаз кітап дегенді білеміз, электронды кітап дегенді білеміз. Бұның барлығы осы технологияның өсуімен байланысты. Адамзат қоғамының санасы әжептәуір биікке көтерілгендігінің белгісі. Ал енді сол тас кітап болмаса, бұл қағаз кітапта, электронды кітапта да таппаған болар еді. Ең бірінші осы ақпаратты сақтаудың құралы ретінде жазуды ойлап табу, одан кейін жазуды, жазуға жазылған рухани ескерткішті сақтауды ойлап табу, бұның барлығы біздің ата-бабаларымыздың үлесі бар екендігін айтқым келеді. Қазақ халқының құрылуына негіз болған ру тайпалар ол замандарда қазіргі Қазақстанды, Орта Азияны, оңтүстік шығыс Сібірді, Орталық Азияны, Еділ бойын, Каспий жағалауларын мекен еткен. Олар өзбек, қырғыз, әзірбайжан, түркмен, ұйғыр, қарақалпақ, хакас, башқұрт, татар халықтарының құрамына енген ру тайпалармен аралас өмір кешкен. Экономикалық, әлеуметтік, мәдени өмірі бір-бірімен өзара тығыз байланысты болған түркі тілдес халықтардың әдебиеті де ортақ болды. Жалпы осы ғалымдарымыз күлтегін түрк халқының ерлік сипаттарын бойына дарытқан жиынтық образ деседі. Бұған қалай қарайсыз? Бұл ешқандай шындыққа келмейді. Бұл енді әркім өзі айтуға құқы бар ғой. Бұл тас кітапқа сол кезде болған оқиғалар түскен, болған адамдардың аттары шекілген. Бұл тас кітапта қазіргідей қиялдап, қазіргі қаламгерлеріміз сияқты, жазушыларымыз сияқты қиялдап, не болса соны көпіртіп жазуға мүмкіндік жоқ. Тас кітап деген тек қана өте маңызды, мемлекеттің маңызы бар оқиғаларды соны аз да саз жазуға тырысқан. Себебі мынау материалдың өзі үйтіп көпіртіп жазуға оны көтермейді. Міне осы кездегі ең маңызды бұл бір біздің тарихымыздағы үлкен бір ескерткіш болып есептелетін себебі біздің тарихымыздың басы деп айтуға болады. Тіпті ана бір жерінде былай деп айтады. Бумын қаған мен істемей қаған отырды дейді. Ол енді жаңағы ең алғаш мемлекет болған кезде сол мемлекетті мемлекет қылған бумын қаған мен істемей қағанды айтады. Бұл қазір бүгінгі болған оқиғаны біз жазамыз ғой, сол сияқты сол кезде жазып кетпесе, бумын қағанның кім екенін, істемей қағанның біздің жаңағы тарихымызда қандай еңбегі бар екенін біз қайдан білеміз? Міне бұл ескерткіштің құны да осында. Бағзыдан аңыз боп жеткен бұл балбал тастарды өткен тарихтың нағыз шежіресі десек болады. Сол тұстағы тұтас түркілік мәдениеттің салтанат құруы осы ескерткіштерде анық байқалады. Онда құмандар, дешті қыпшақтар, тағы басқалай атанған жартылай көшпелі, жартылай отырықшы түркі тілдес халықтардың ерлігі, тұрмыс тіршілігі, арман қиялы ақындар шабытына арқау болып, ерлік эпостар, ертегілер, аңыздарда ерекше леппен баян етілген. Сол дәуірдегі өркениет иелері құлпытас, күмбез түріндегі ескерткіштерге өздерінің тарихи адамдар туралы жоқтау, мадақтауларын жыр түрінде ойып, жазып қалдырып отырған. Бұл түркі ұлттарының жазу мәдениеті ертеден пайда болғанын көрсетеді. Осы күлтегін білге қаған тоны көк ескерткіштер дегенде олардың мазмұны мен түрі, тілі мен көркемдігі жалпы айтқанда құрылысы, композициясы жағынан былай ежелгі түрік халықтарына ортақ көркем бір туынды үлгісі байқалады. Ал оны жеке-жеке бөле жара қарастыруға қалай қарайсыз? Әрине жеке-жеке бөле қарастыруға болады, бірақ енді шын мәнісінде бұл бір-біріменен сабақтасып жатқан ескерткіштер ғой. Сол дәуірдің оқиғалары, сол дәуірдегі болған оқиғалар, сол дәуірде болған рулық, тайпалық жүйе, мемлекеттер, мысалы аттарына шейін сол кездегі. Енді жер су атаулары, оның өзгергені бар, өзгермегені бар, сол кезде мысалы Ертіс
сол кезде де Ертіс, қазір де Ертіс деген сияқты. Өтікен дейді, ол кезде де өтікен, қазір де өтікен деген сияқты жер су атаулар. Бұның енді жаңа оқиға, әртүрлі оқиғалар, енді ол тоны көк болсын, білге қаған болсын, күлтегін болсын, бұл ескерткіштердің әлемдік деңгейде үлкен мәні бар ескерткіштері. Бұл ескерткіштерді біздің өзіміз насихаттай алмай отырмыз. Орхон жылдарында Алпамыс Қобыланды жырларындағы сияқты ел өмірін суреттеуде, елдік жырлауда, хан бектерді мадақтауда өлеңмен бірге арасында қара сөздерді араласып отырады. Шешендік өнер кеңінен көрініс тапқан, сондықтан оны эпикалық мұрамыздың көне үлгілерінің бірі деуге болады дейді тарихшы ғалымдарымыз. Осы біздің батырлар жырымыздың, болмаса эпостарымыздың түп төркіні осы бітік жазулардан бастау алған деген пікірлер бар. Бұл енді мысалға Қобыланды батыр дейміз ғой, Алпамыс батыр дейміз. Оны енді Қобыланды батырды 1500 жыл дейді, 16-шы ғасырдан басталды дейді. Әртүрлі пікірлер айтады, сол 16-шы ғасыр деп жүр ғой мысалға. Шынын айтқанда Қобыланды батыр, Алпамыс батырлар сол күлтегіннің замандастары. Ол ауыздан ауызға, атадан балаға жетіп, ақыр соңында ол мынау араб шапқыншылығы кезінде, содан кейінгі кезеңдерде, мынау жоңғармен соғыс кезінде деген сияқты халық енді өзі ескерткіш сақтап қалу үшін әртүрлі датировка жасайды, әртүрлі межелейді оның жаңағы епостың пайда болуын. Ал енді шын мәнісінде ол күлтегіннің ерлік дәстүріменен мынау Қобыланның ерлік дәстүрінде екеуінде қатар қойған кезде ұқсастықтар көп. Алпамыстың мысалға. Мысалға осы Қобыланды, Алпамыс, Ер Тарғын дейміз, осы эпостық жырларда, мысалы қазақтың эпостық жырларында сол дәуірдегі көптеген деректер бар. Бірақ біздің мынау зерттеушілеріміз оған жете алмай жүр. Неге? Себебі руника жазуын оқи алмайды. Руника жазуын оқыса, ол өзі қазақ бола тұра, оның қанындағы ақпарат оянар еді. Ал ол оқымағаннан кейін біреудің шайнап бергенін жаңағы жұтқаннан одан пайда жоқ. Өзі оқу керек. Өзі оқыған кезде оған көптеген ақпарат келер еді. Сондықтан мынау Қобыланды жырында мысалға мыңға қарсы шығады. Я болмаса мына Халел Досмұхамедұлының Аламан деген кітабы бар. Аламандық туралы айтады. Ол жалғыз өзі мыңға қарсы шабатын жаңағы батырлар туралы айтады. Ол былай қарағанда біздің қазіргі оқырман үшін ол ертегі сияқты. Неге? Себебі ол мыңға қарсы қалай шабады? Оған оқ дарымайды. Бұның барлығы жаңағы гротеска, бұның бәрі әсірелеу. Бұл батырды жаңағы көркемдік әдістер арқылы оның батырлығын асқақтату деген мағынада түсінеді. Ашының мәнісінде болған оқиға. Олай болатын себебі бұл жаңағы руникалық жазуменен бірге сол руникалық жазумен келген ілімдермен кірген. Күлтегін жазуы ежелгі түрік жазба ескерткіші. Моңғолиядағы Қарабаласаған қаласының жұртынан 40 шақырым жерде Эрденидзу ғибадатханасының жанында орнатылған ескерткіштің биіктігі 3,115 метр, ені 1,134 метр, қалыңдығы 0,141 метр. Алғашқы мәліметтер 19-шы ғасырдың алғашқы ширегінде жариялана бастаған. 1893 жылы 25 қарашада Дания ғылым академиясының мәжілісінде Вильгельм Томсон Орхон жазба жәдігерлерін оқудың кілтін тапқандығын, әрі оның көне түркі тілінде жазылғандығын, алдымен оқыған сөздері «тәңірі» және «түрік» деген сөздер екенін жариялады. Сонан бері бұл ескерткіш төңірегіндегі ірілі ұсақты зерттеулер толастаған емес. Өзіңіз мысалға түріктанушы ғалымсыз, жалпы өзіңіздің ойыңыз осы бір ғасырдың ғажайып болған түрік мәдениетінің құндылықтары осы қазіргі кезде өз бағасын толықтай ала алды ма? Және де бұл құндылықтарды толықтай зерттеп болды ма? Бұл өз бағасын алды деп айта алмаймыз әлі. Толық зерттеліп те болған жоқ. Бұның барлығы әлі енді толық насихат қай уақытта болады?
кез келген қазақтың баласынан сұрасаң, Күлтегінді білетін болса. Біз Абайды білмейтін қазақ жоқ қой мысалы. Абайды ұйықтап жатып оятсаң, кез келген бала түрі қандай, кескіні қандай, оның өлеңдерін тіпті жатқа айтады, қара сөздерін жатқа айтады, иә? Оның әкесінің Құнанбай екенін біледі деген сияқты. Ал Күлтегінді біле ме? Тоны құқты біле ме? Тоны құқтың атының өзі неге тұрады мысалға? Оның өзінде тарих тұр. Күлтегіннің атының өзінде тарих тұр. Оны біле ме? Білмейді. Тіпті атының өзі тарих. Ондай сөздің өзі бізде сирек кездеседі. Ал сол сөздерді өлтірмей қайтадан тірілдіру үшін не істеу керек? Ол мемлекет өзінің үлесін қосу керек. Мысалға айтайын. Мектепте жүре ме осы? Мектепте жүрсе, үстірт жүреді. Біз руника деген жазуды оқыдық па мектепте? Оқыған жоқпыз. Неге оқымаймыз? Себебі біздің әлі санамыз әлі төмен болғандықтан оқымаймыз. Олай болатын себебі біз үнемі жаңағы біреуге кіріптар болдық. Біреуге кіріптар болдық. Сондықтан біздің тарихымызды жазған адамдар барлығы шетелдіктер. Біздің тарихымызды басқа біреулер жазып берді. Біз соларға қарап қайтадан тарих жазып жүрміз. Шынын айтқанда біз сол ескерткішті оқу үшін мектептен бастап соның алфавитін оқыту керек. Жалпы болашақта осы толық зерттеліп, жаңағыдай сіз айтқандай шаралар ұйымдастырылады деген сенімдеміз аға. Студиямызға келгеніңізге көп-көп рахмет. Рахмет. Бүкіл түркі әлемінің кемел келешегіне сыр шертіп тұрған ғасыр ғажайыбы Күлтегін ескерткішінде былай делінеді. Күлтегін қой жылы 17-сі күні тәңірге шықты. 9-шы айдың 27-ші күні жоқтау жосынын жасадық. Ғұрыптық кешенін, бәдізін, бітіктасын 5-ші жылы 7-ші айдың 27-сінде тұрғыздық. 20 күн бойы біткіленді деп жазылған көрінеді. Дүниенің төрт бұрышынан 10 саусағынан өнер тамған сәулетшілер жиналыпты. Талай заман өтсе де, тау аласарып тас мүжілсе де осы бір ғажайып туынды өз кереметін әлеге жоғалтқан емес. Күлтегін жыры елдің ішкі бірлігін жыр еткен, идеялық мазмұны терең, көркемдік дәрежесі биік, теңдесі жоқ ғажайып туынды. 2001 жылдың 18 мамырында Астанадағы Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетіне Күлтегін жазба ескерткішінің көшірмесі қойылды. Іздеушісі мен сұраушысы бар адамзат құндылықтары қай кезде де болмысын жоғалтпай, өз бағасын ала бермек. Дәстүр салтын дәріптеген ел ерлікке толы тарихына да жүгінеді. Ақылым заман құрсағында жаратылған ерлік шежіресі көнеден бүгінге жеткен құндылықтардың бірегейі Күлтегін ескерткіші кемел келешекке нық қадам жасап, уақыт тозаңынан аршылып, жарқырап, жайнай бермек.